өткен жылы қаладан шалғайдағы 14 шағын аудан мен елді мекенге базалық станция орнатылып 136 отыз мыңға жуық қала тұрғына сапалы интернетпен қамтылды одан бөлек жеке инвестор қаражаты есебінен 10 елді мекенге талшықты оптика желісі жүргізіліп 100 мыңға жуық қала тұрғынына сапалы интернетке қосылуға мүмкіндік жасалында. осы және өзгеде де жаңашылдық туралы баспасөз мәслихатында айтылды қоғамдық орындарды тегін Wi-Fi желісімен қамту бойынша 2021 жылы 30 тегін Wi-Fi іске қосылды Алағымдағы жылық жылы қала аумағындағы қоғамдық орындарды 100% Wi-Fi нүктелерімен қамту мақсатында 9 қоғамдық орынға 25 дана Wi-Fi құрылғысы орнатылатын болады қазіргі таңда мобильді байланыс операторларымен интернет сапасы төмен 11 елді мекеннің координатасы келісіліп жер телімдерін анықтау жұмыстары жүргізілуде Бердіса 16000-ға жуық қала тұрғыны сапалы мобилді интернетпен қамтылмақ. Ақниет, қызылжар, мәртөбе, достық, тәуелсіздікке 20 жыл, ә, жана талап, азат, тұран, асар, ә, құрсай, агроферма жаға. Осы 11 елді мекенге біз ә, базалық станция қойсақ, осы 11 елді мекенің 75-700 тұрғының қамтып, ә, ә, қамту мобильдік интернет қамту ә, жоспарын планын 95 бес пайызға шейін жеткізу жоспарланып отыр ал саябақтар мен қоғамдық орындардағы ақылды күнбағыс ақпараттық танымдық жүйесінің жұмысы жүйеге түспеді ұрынарға қара таппай жүрген бұзақылар бұзып кетіп су қолдылар ұрлап кетуді әдетке айналдырған бойы да жетпейтін жерге осын қойып қойдық сол үшін енді бұл енді ақылды күнбағыс істелінгеннен кейін біз енді биыл енді биыл неге істемей жатыр мен білем оны біз әлі мынау обслуживанияга ә, әли келисим шартқа тұрған жоқпыз биыл енді тұрамыз оның бәрі жөнделнеді просто мынау қаңтар оқиғасынан кейін біз қазір оны неғып да жатқан жоқпыз қазір білмейміз да не болғанын бір ревизия жасап негізі отуз ақылды күнбағыс бар қалада соның бәрін анықтап қай жері бұзылды қай жері жасалынды осының барлығын енді биыл жөндейтін боламыз Қауіпсіздікті қамтамас ету мақсатында 2021 жылы қалау мағында 3177 бене бақылау камералары орнатылса, 2022 жылы қосымша 1000 бене бақылау камералары қойылмақ. Қаламызда 2023 жылға дейін жаңа екі заманауи бағдарламалау мектебін ашу жоспарда бар. Қазіргі таңда қалада жеті кәсіпе мектепте 9 бен 20 жас аралығындағы 320 оқушы білім алуда гүлмира оңласбекова талғат телеубек басылбек мансұрхан жаңалықтар